Жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім, Сұрудо Дармада Самал Жантемір. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан Куба президенті мен халқын бостандық күнімен құттықтады. Жеделхатта Куба мемлекеті егемендік пен теңдікті қастерлей отырып, саяси экономикалық тұрақтылығы мен халықаралық беделін арттыруда қомақты жетістіктерге қол жеткізгені туралы жазылған. Мемлекет басшысы Кариб бассейніндегі Қазақстанның жақын әрі сенімді серіктесі Куба мен ықпалдастығы алдағы уақытта да тереңдей түсетініне сенім білдірді. Сондай-ақ Мигель Марио Диас-Канел Бермудестің аса жауапты қызметіне толағай табыс, ал достас халыққа құт береке тіледі. Сонымен қатар, Қасым Жомарт Тоқаев Зузана Чапутованы Словак Республикасының құрылған күнімен құттықтады. Президент егемендік пен бірлік құндылықтарын ту еткен Словакия халқы әлеуметтік экономикалық дамуы мен азаматтарының ырыс берекесін еселеуде халықаралық сахнадағы беделін арттыруда биік белестерді бағындырғанына тоқталды. Қазақстан мен Словакия арасында қалыптасқан өзара тиімді ынтымақтастық қарқынды дамып келе жатқан ерекше атап өтті. Сөз соңында екіжақты ықпалдастық келешекте де зор жетістіктерге толы болатынына сенім білдірді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Зузана Чапутованың аса жауапты қызметіне толайым табыс, ал Слава халқына бақ береке тіледі. Енді жаңа жыл түні елімізде шамамен 200 сәби дүние есігін ашты. Нақтырақ айтқанда 101 ұл мен 90 қыз бала туды. Бұл орайда Түркістан облысы көш бастап тұр. 38 бала өмірге келді. Екінші орында 23 нәрестенің кіндігі кесілген Шымкент қаласы емденді. Алматы шаһары тұрғындарының саны 22 баламен толықты. Ал елордада көрсеткіш төмендеу 10 нәресте өмірге келді. Бүгінден бастап, Қазақстандағы ең төменгі жалақы мен зейнетақы көлемі өсті. Осылайша, биыл елдегі ең аз еңбекақы 85 мың теңге болды, яғни 15 мың теңгеге ұлғайып отыр. Ал айлық есептік көрсеткіш 3692 теңге. Сондай-ақ зейнетақының ең төменгі көлемі шамамен 58 мың теңгеге жетті. Ал базалық зейнетақы төлемі 28 мыңнан асты. Бұдан бөлек, базалық әлеуметтік төлемдердің мөлшерін есептеуге арналған ең төменгі күнкөріс деңгейі 43407 теңге болып бекітілді. Сонымен қатар, жаңа жыл мерекесі қарсаңында қар құрсауында қалған 400-ге жуық адам құтқарылды. Ауырайының қолайсыздығына қарамастан алыс жолға шыққандар құтқарушылардың көмегімен жақын маңдағы елді мекендерге жеткізілді. Эвакуацияланғандардың ішінде 39 бала бар. Сондай-ақ Бұқар Жырау ауданында мал бағуға шығып адасып кеткен 3 адам табылды. Ал солтүстік Қазақстан облысының Тайынша ауданында жылқы табынын атпен іздеп шыққан шопан іздестірілді. Құтқарушылар тобы жоғалған адамды тауып елді мекенге жеткізді. Жалпы өткен тәулікте 518 адам құтқарылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі хабарлады. Жаңа жыл түні құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс жасады. Кеше мамандар 163 мәрте құтқару іс-шараларына шықты. Оның ішінде 94-ті өртке қатысты болса, 68-і жоғалғандарды іздеу, апатты құтқару және басқа да адам өміріне қауіп төнген оқиғалар болды. Барлығы 518 адам, оның ішінде 65 бала құтқарылып эвакуацияланды. Осы орайда төтенше жағдайлар министрлігі азаматтарды өрт қауіпсіздік шараларын сақтап, ауа райының өзгеруі, жабылған жолдар туралы хабарламаларды бақылап, алыс сапарға шықпауға кеңес береді. Кеше Астанада 18 қылмыс тіркелді. Оның жартысын тәртіп сақшылары ізін суытпай ашты. Жалпы бір тәулікте полицияға 1200-ден астам қоңырау түсті. Тұрғындардың басым бөлігі тыныштықты бұзғандарға қатысты шағым білдірді. Қала көшелерінде 27 жол көлік оқиғасы тіркелді. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Көлікті мас күйінде тізгіндеген 6 азамат ұсталды. Ал қостанайлық полицейлер жаңа жыл қарсаңында 150 құқық бұзушылықты анықтады. Облыс бойынша 5 қылмыс тіркеліп, 12 жол көлік оқиғасы орын алды. Зардап шеккендер жоқ. Мереке күні 1000-ға жуық тәртіп сақшысы өңірдің қауіпсіздігін күзетті. Тағы 45 әскери қызметші қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз етті.
Жаңа жыл қарсаңында дәрігерлер 9 адамның ағзасын алмастырды. Қолайсыз ауа-райы операцияларды дер уақытында жасауға кедергі келтірді. Дегенмен науқастардың қуанышына қарай бәрі сәтті аяқталды. Алматы қаласының Сызғанов атындағы ұлттық хирургия ғылыми орталығында бауырды ауыстыру, Астана қаласының ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталығында жүректі және өкпені алмастыру оталары жасалды. Сондай-ақ елордадағы ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында екі балаға жаңа бүйрек салынды. Ұлттық ғылыми онкология орталығында ересек адамның бүйрегі ауыстырылды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, өскемендік және павлодарлық екі донордың ізгі ниетінің арқасында 9 науқас көптен күткен қуанышқа бөленді. Батыс қазақстандықтар да қоян жылын жарқын жетістіктермен қорытындылады. Өңірдегі өнеркәсіп өндірісінің көлемі былтыр 7,4%-ға өссе, инвестиция 22%-ға артқан. Құрылысқа қаралған қаржы 44%-ға көбейіп, 500 шақырымдай жол жөнделген. Ауылдық жерде 17 мектеп, 12 емдеу мекемесі салынды. Шекараның түбіндегі елді мекендерді көркейту мақсатында келер жылы қаладан ауылға бағдарламасы жүзеге аспақ. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарлы біліп берсін. Бәйтерек ауданына қарасты Чиров ауылы шекараның түбінде тұр. Бір кездері астықты алқабымен алып шыққан ауылдан соңғы жылдары жастар жаппай қалаға кетіпті. Соның салдары шығар, оқушы саны азайып, 9 жылдық мектепке жабылу қаупі төнген. Мектеп жабылса мұғалімдер жұмыссыз қалады. Бала оқыту үшін ата-аналар да қоныс аударады. Осыны ескерген аудан басшылығы биыл екі жанұяны көшіріп әкеліп үй беріпті. Ақжайықтан келдік, Еңбек, Тектенский еңбектен. Бізде енді өзімде 5 балам, бұйырса енді Алла қаласа 6-шысы болады. Өз басымыз енді баспана болмағасын келді, көрсетті, жақсы бізді қарсы алды, мектепте де жақсы қарсы алып көрсетті, бәрімен жақсы таныстырды. Өте қуаныштымын. Үйге сразу әкелді, үйді көрді, қуандық. Өңірде Чиров секілді адам саны азайып кеткен елді мекендер баршылық. Осындай ауылдарды түлету мақсатында келер жылы қаладан ауылға бағдарламасы қабылданбақ. Біз қазір нақты аудан әкімдері бізге қазір мәлімет беріп жатыр. Бірінші кезекте қай ауылдардан адамдар көшіп кетті, жаңағы үйлер бос үйлер бар, адам саны азайған, мектептегі жаңа балалардың саны азайып жатқан ауылдарды аламыз. Сонымен қатар шекаралас ауылдарды аламыз. Біз алғашқы жаңағы жоспарымыз біз 120-дай отбасына апару. Ол жерде біз жаңағы әртүрлі механизмдерді пайдаланамыз мемлекеттің. Сонымен қатар грант бергіміз келіп отыр. Көп балалар жаңағы ауылға көшеміз деген, өз ісін ашамыз деген азаматтарға. Ауыл тұрғындарының кезінде қалаға үдере көшуіне көгілдір отынмен ауызсудың болмауы медицина мен білім берудің сапасы әсер еткені анық. Облыс басшылығы осы олқылықтың орнын толтыру басты мақсат екенін айтады. Бүгінде өңір толықтай газдандырылған. Ауыз суға келсе 47 ауылға тіршілік нәрін тартуға биыл 5,7 миллиард теңге қаралыпты. 12 амбулатория мен 17 мектеп пайдалануға берілді. Қазіргі жағдайда ауыл мен қаланың айырмашылығы азайып келе жатыр ғой. Интернеті бар, суы бар, спорт залы бар, біздің балдарда спорт зал деген бір болмаған, өте қуанышты жағдай. Өзім ойлайтынмын, осы біздің балалар шағын жерде тұрып, аз бала болғанда несіне кінәлі, осындай бір рақаттарды көрсе екен деп. Соған біздің қазіргі бақтарымыз жетті, өте қуаныштымын. Жайлы мектеп бағдарламасы бойынша биыл өңірде 9 мектептің құрылысы басталса, келер жылы тағы 9 білім ордасы бой көтереді. 38 емдеу мекемесі салынады. Медициналық нысандарды қажетті заманауи жабдықтармен қамту жайы да басты назарда. 262 құрал жабдықтар сатып бердік. 3,4 миллиардқа биылдың өзінде. Келесі жылға 25 миллиардқа ал қарашана компаниясы арқылы әлеуметтік жобаларға берілген қаражат есебінен 25 миллиардқа барлық облыстың медициналық мынау объектілерін құрал жабдықтармен қамтамасыз еткіміз келіп отыр. Ол өте жақсы бағдарлама. Қазір жаңа технологиялармен, жаңа құрал жабдықтармен қазір пайдаланып жатыр ғой бүкіл дүниежүзі. Біз солардан қалмауымыз керек. Өңірде жол құрылысында да ауыз толтырып айтарлықтай істер атқарылған. Биыл өңірге осы мақсатқа 81 миллиард теңге бөлініп, 500 шақырымдай жол жөнделсе, келер жылы 100 миллиард теңге қаралмақ. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 кезет. Ал Түркістан облысында балық шаруашылығымен айналысушылар саны екі есеге артты. Оған мемлекеттік қолдау мен ауыл аманаты жобасы сеп болған. Соның нәтижесінде жаңадан 97 шаруашылық ашылып, тауарлы балық өсірумен айналысатындардың саны 224-ке жетті. Өңірде балық шаруашылығымен айналысатын қанша су айдыны бар, шаруалар қанша тонна өнім алуды жоспарлап отыр. Әріптесім анықтап көрді.
Дәуіт Әлі Әбдірахман тауарлы балық өсірумен 6 жылдан бері айналысады. Алғашында кішігірім сынақпен басталған іс қазір нәтижелі өнім беруде. Бүгінде шаруашылық жасанды жолмен жылына 700 тоннаға жуық өнім өндіреді. Балықтар инкубациялық цех жүйесі арқылы көбейтіледі. Нөлден бастап, бос жерден басталады. Тағы бір инкуб цехіміз бар сыртта. Сол инкуб цехтер бір қосылған кезде 12 миллион шабақ шығарамыз. Бір айналып шыққан кезде. Дисинга шығарамыз. Содан 33%-ны тірі қалады ғой, қалғандары потеряға кетеді. Инкубацияның ішінен бір аптада шығады. Майда көлдерге шығады. Одан кейін біз оны күзге дейін өндірген кезімізде 100-150 граммға дейін өндіріп алсақ, көктемде салған кезімізде ол 2 килограммға жетеді. Қазір Шардара ауданында балық өңдейтін 5 зауыт жұмыс істейді. Балық өнімдерін өңдеу, тұздау, ұстау, жем шығару және вакуумдеу жұмыстары осында іске асырылады. Балықты терең өңдейтін кәсіпорындар былтыр 6 миллиардқа жуық теңгенің өнімін өндіріп, 80%-ын экспортқа шығарды. Себебі сапалы өнімге сұраныс жоғары дейді мамандар. Тиімділігі сол, мұнда шикізат қалдықсыз өңделеді. Тәулігіне 12 тонна көксерке балығы сойылады. Бір сменада 18 адам жұмысқа тартылған балық кесуге. Және тапсырыс бойынша сазан тушқа кесіп береміз. Бір айда 400-450 мың айлық алады. 2023 жылы өңірдегі балық шаруашылығын дамытушыларға инвестициялық субсидия ретінде республикалық бюджеттен 226 миллион теңге берілді. Одан бөлек балықтың жеміне 30%, шабағы мен аналығын сатып алуға 25% субсидия төленді. Сонымен қатар былтыр жобалық құны 8 миллиард 435 миллион теңге болатын 97 жаңа шаруашылық ашылды. Оның 35-і ауыл аманаты жобасы аясында іске асырылып, балық өсірушілер саны 127-ден 224-ке жетті. Нәтижесінде өңір шаруалары 10400 тонна тауарлы балық өндірді. Бұдан бөлек облыс аумағындағы көлдердің барлығы заңдастырылды. 112 су айдыны, оның ішіндегі республикалық маңызы бар 8, жергілікті маңызы бар 104 су айдындарын заңдастырылып, 94 су айдындарының оның ішіндегі 25 кәсіпшілік, 69-ы көл тауар балық өндірушілер болып есептеледі. Көлдердің бәрі толық заңдасып бітуіне байланысты суғанақтықтың браконьерствоның балыққа деген мәселесі 56%-ға былтырғы жылмен салыстырғанда кеміді. 97 көл қайтадан рәсімделіп, жаңадан көл ашылуға қол жеткізді. Салаға жауапты мамандар алдағы уақытта Қазығұрт, Бәйдібек, Мақтарал, Жетісай, Төле би, Созақ және Сарағаш аудандарында аумағы 466 гектар болатын 26 жаңа шаруашылық ашылатынын айтады. Сол кезде облыс тұрғындарын балық өнімімен толық қамтамасыз етеміз дейді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде Түркістан облысы. Енді жаһанды шарлап қайтайық. Жапонияның Хонсю аралында цунами қаупі жарияланды. Өйткені мұнда екі рет жер сілкінді. Қос зілзала аралдың екі түрлі ауданында тіркелген. Арасы бірнеше минут. Зардап шеккендер жөнінде мәлімет жоқ. Бірақ табиғат апаттан кейін мыңдаған үй жарықсыз қалды. Әуе және теміржол қатынасы іркіліспен жұмыс істеп тұр. Мамандар қауіп әлі сейілмегенін айтады. Өйткені жағалаудағы толқындардың биіктігі 5 метрге дейін жетуі мүмкін. Осыған байланысты Ресейдің Сахалин аралында, Владивосток және Находка қалаларында да цунами қаупі жарияланды. Бүгіннен бастап Еуропалық одаққа Бельгия төрағалық етеді. Бұған дейін ол мәртебеге Испания ие болған. Төрағалық жарты жыл сайын ауысып отырады. Алдағы апталарда Бельгия тарапы одақтың ұзақ мерзімді бюджетін жоспарлауға кірісет. Сонымен қоса 6 ай ішінде реформалар жүргізіп, экономиканың бәсекеге қабілеттігін арттыруға ниетті. Ресми Брюссель бірлестіктің сыртқы шекараларын қорғауға да көп көңіл бөлетінін жеткізді. Дания патшайымы 2-ші Маргарет тақтан бас тартады. Бұл туралы ол жаңа жылдық үндеуінде жария етті. 83 жастағы монархты халық арасында қолдайтындар көп. Сондықтан оның мәлімдемесі тұрғындар үшін күтпеген жаңалық болды. 2-ші Маргарет таққа ұлы мұрагер ханзада Фредериктің отыруы үшін осындай шешім қабылдағанын айтады. Патшайым әкесінің қазасынан кейін 52 жыл билік етіп келеді. Сөйтіп ол Дания тарихында ең ұзақ патшалық еткен монархқа айналды. Италияда енді Венеция қаласына кіретін саяхатшылар саны шектеледі. Тиісті шешім осы жылдың 1-ші маусымынан бастап күшіне енеді. Жаңа ережеге сай бір туристік топта адам саны 25-тен аспауы тиіс. Шара қаладағы қоғамдық тәртіпті реттеуге мүмкіндік береді, жергілікті билік.
Бұдан бөлек саяхатшылардан алым алынатын болады. Оның мөлшері жыл мезгіліне қарай өзгеріп тұрмақ. Айта кетейік, Венеция билігі 3 жыл бұрын тарихи орындарды қорғау мақсатында шаһарға ірі круиздердің кіруіне шектеу енгізген еді. Әлемде жаңа жылды бірінші болып қарсы алған елдің бірі Жаңа Зеландия. Бұл мемлекеттің жұрты 2024 жылда Кирибати халқымен бірге алғаш болып тойлады. Окленд қаласының тұрғындары мерекеде лазерлік шамдар шоуын тамашалады. Сонымен қатар биіктігі 328 метр болатын Sky Tower мұнарасының маңында отшашу ұйымдастырылды. Мерекелік шараны көруге жиналған жұрт қарасы қалың болды. Отшашу 5 минутқа созылды. Фиджи мемлекеті мен Тонга корольдігі де ұлы жылын алғаш болып қарсы алды. Ал Ресей астанасы биыл жаңа жылды от шашушсыз қарсы алды. Мәскеумен бірге елдің 20-ға жуық қаласы пиротехникадан бас тартты. Шара тұрғындардың мереке кезінде жарақат алудан сақтау үшін қолға алынған. Жаңа ережеге сай адамдар көп жиналатын орындарда от шашуды қолдануға тыйым салынды. Бірақ шешім шаһар халқының мерекелік көңіл күйін түсірмеді. Қоғамдық көліктер тегін қызмет көрсетіп, адамдардың мейрамды қызықты атап өтуіне жағдай жасалды. Биыл Ресейде жаңа жылдық демалыс 30 желтоқсаннан 8 қаңтарға дейін, яғни 10 күнге созылады. Мейрам кезінде шаһарда 200-ден астам іс-шара өтеді. 36 қалада Рождествоға саяхат фестивалі ұйымдастырылады. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.